Пауло, мен сенің Твиттерде жазғаныңды оқыдым. Хамзат Чимаев сенің болашақ әйеліңді мазақ қылып жеке хат қалдырған екен. Ол не үшін бұлай жасады деп ойлайсың? Неге сенің жеке басыңа тиісті? Иә, оның әйеліме тиіскен себебі мені ашуландырғысы келгені анық. Негізі бұл өте ұят нәрсе. Өйткені мен сенімдімін, мұсылмандар оның бұл істегенін қолдайды деп ойламаймын. Ол тек бұл істегенімен менен қорқатынын білдіріп қойды. Бар болғаны сол, ол тек мені психологиялық жақтан әлсіреткісі келген. Басқа ештеңе болған жоқ, ол тек қана осы суретті салыпты. Қысқасы, мен төбелесуге дайынмын. UFC-ден басқа ештеңе сұрамаймын. Мені тек осы жекпе-жекке шығарса болды. Пауло, егер 21 қазан жеңіске жетсең, титулға үміткерлікке UFC саған уәде берді ма? Иә, мен титулға таласатыныма 100% сенімдімін. Жақсы.